Австрия еуроодақтан шығудың тетіктерін іздеп жатыр. Таяуда елдегі белсенді топтардың бірі одақтан шығуды талап еткен петицияға 250 мыңнан астам адамның қол қойғаны белгілі. Енді Австрияның ұлттық парламенті ел тағдырын шешетін таңдау алдында тұр. Біздің тілшіміз осы күндердегі Вена қаласының жай-күйін біліп көрді. Еуроодаққа қарсы қозғал жетекшілерінің ғаламтордағы пікірлеріне сүйенсек, еуроаймақ өз талаптарын қояды. Өткені елдегі заңдар мен нормативті құқықтық құжаттардың басым бөлігі Брюссельдің екпінімен қабылданған. Тіпті зейнетақы, жалақы, салық төлемдері мен қаржылық саясатқа да ықпалы зор деген пікір бар. Кейбілсенділердің айтуынша, шектен шыққан мұндай қамқорлық кей әлеуметтік қызметтерді мүлде жойып, жұмыссыздықтың жайлауына әкеп соғады. Одан соң бүлік пен наразылық туындап, елдің астан кестен шығады. Евровалютаның тұрақсыздығы да отқа май құйып отыр. Европаның орталық банкі мемлекеттің 100 миллиард евро көлеміндегі облигацияларын сатып алды. Бұл Лиссабон келісіміне қайшы келетініз. Экономикалық шешімдер заңға сәйкес келу керек қой. Ал көріп отырғанымыздай, саяси тәртіп бұзылып болды. Біз Австрияның қайтадан саяси бейтарап елге айналғанын қалаймыз. Ал еуро аймақ мүшесі ретінде біз егеменді тәуелсіз ел емеспіз. Маңызды заңнамалық актілердің 80%-ын Еуропарламент бекітті. Біздің ойымызша Еуропада демократия, ал Еуропарламенттің заңнамалық құқықтары жоқ. Австрияның евроодақтан шығуын қалап, қозғалыс бастаған Инге Раушер екен белгілі. Оның айтуынша, одақтан шыққан бойда Австриядағы әр отбасының табысы шамамен 10 мың евроға өседі. Ал қалатын болса, ел басқа мемлекеттердің қарызын төлеп, өзінің берешегін өсіре бермек. Көпшіліктің пікірі де осыған саяды. Қазір елде одақтан шығу мәселесі қызу талқыланып жатыр. Бұл экспорт пен импорт сияқты коммерциялық салаға әсерін тигізбей қоймайды деп ойлаймын. Біздің елде экономиканың барлық секторы, әр сала бір-бірімен тығыз байланысты. Сондықтан бұл жан-жақты ойластырылған шешім болуы тиіс. Дегенмен халық ішінде Австрияға еврода құрамында болған қолайлы дейтіндер де бар. Мен еуропалық әрі космополитпін, сондықтан маған салса бәрін қазіргі қалпында қалдыру қажет. Австрия әрдайым досқа ашық, ынтымақшыл ел болатын. Жұрттың пікірі әртүрлі болғанымен одақтан шығу жөніндегі петицияны 261 мың адам қолдады. Енді ұлттық парламенттің алдында Австрияның келешегін анықтау міндеті тұр. Олар аймақтан шығу жөнінде референдум қабылдайды немесе одан бас тартады. Гүлсара Айтбергенқызы, Айсұлу Құсайынова, Йылмаз Вручу, Австрия, Вена.